Ардамызга жаңадан қосылған барша көрерменге таң нұрлы болсын дейміз. Қымбатты көрермен, тікелей эфирде Қайырлы таң Ақтөбе ақпарат саласы бағдарламасы. Бүгінгі біздің қозғап жатырған тақырыбымыз ұлттық мәдениет. Осы тақырып аясында өздеріңіздің алып қосар пікірлеріңіз қонақжай студиямызға келген меймандарға қояр сауалдарыңыз болса, мархабат, біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. 22-11-55 нөмірі сіздер үшін қызмет етеді. Енді қонақжай студиямызға келген меймандарымызбен танысып болдыңыздар. Қаныш Сәтбаев атындағы мектеп-лицейінің тарих пәнінің мұғалімі Алиев Шарас Беркінұлы және де педагогика ғылымдарының магистрі Ахмет Байтұрсынұлы атындағы лингвистикалық мектеп гимназиясының қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі Өтеулиев Қадырбек Күмісбекұлы. Қош келдіңіздер, қайырлы таң. Көңіл күйлеріңіз қалай? Керемет. Тамаша, енді бірден сұхбатымызды бастайық. Бүгін ұлттық мәдениет үшін тақырып аясында әңгіме өрбітіп жатырмыз. Жалпы қазіргі таңдағы жастар ұғымында, жалпы қазақ ұғымында дейікші, менталитет деген ұғымды қалай түсінеміз? Мархабат, айта беріңіз. Жалпы менталитетті біздер діл деп те айтамыз. Өйткені жалпы халықаралық терме ретінде менталитет деп орыстар да басқа ұлттар да солай айтады. Біз қазақша діл дейміз. Бұны діл туралы айтқан кезде кез келген мемлекеттің іргетасы дейміз ғой. Ол тілден тұрады, діннен тұрады және ділден тұрады. Ал енді қазақ халқының ұлттық менталитетіне келетін болсақ, атам заманнан табиғатына, өмір сүру кәсібіне, салт-дәстүріне, әдет-ғұрпына байланысты кез келген халқының, соның ішінде қазақ халқының өзінің ерекше бір менталитет қалыптасады. Қадырбек мырза, өзіңіз қазақ тілі мен әдебиет саласында жүрген кәсіби маман ретінде қазіргі кезде осы біз менталитет ұғымына дұрыс анықтама бере алмай жатамыз. Бірі менталитетті салт-дәстүрмен байланыстырып жатады. Жалпы осы орайда сіз қаншалықты келісесіз, осы бір салт-дәстүрлеріміз, әдет-ғұрыптарымыз біздің менталитетімізге жақын ба? Жалпы енді бұл сұрақ төңірегінде менен алдыңғы ғалымдардың өзі келісе алмаған. Жалпы өйткені келісе алмау себебі де бар. Өйткені бұл сөз күнделікті естіп жүрген үйреншікті сөз болғанымен айт деген кезде оның анықтамасын тура мынандай деп айту өте қиын. Себебі бұның территориясына дейді ғой, төңірегіне қаншама нәрсе топталады. Оған сіз айтып отқан дәстүрде біздің жаңа мінез ерекшелігіміз де, біздің де өзіміздің олай жеке қасиеттеріміз де. Жалпы енді көптеген нәрсені сыйдырып тұрғаннан кейін оған бір келкі анықтама беріп мынау деп айту маған қазір тура нәрсе емес деп ойлаймын. Өйткені менің алдымдағы үлкен ғалымдардың өзі бұл пікірге, бұл сөздің анықтамасына баға бере алмаған. Жалпы енді сана ұғымында бұл нәрсе түсінікті нәрсе. Тек былай ережесімен ғана оны мынандай деп айта алмаймыз. Негізінен қазіргі уақытта қандай да бір кемшілік әлеуметтік желіде енді белсендіміз ғой. Қандай да бір кемшіліктерді көріп қалсақ, бұл біздің менталитетімізге қайшы деп шығамыз, иә? Біздің менталитет деп басымырақ береміз. Дегенмен де осы бір менталитетті ұжымдық түрде қарастыру қаншалықты дұрыс? Жалпы біздің дегенде мен қазақилық деп айтқым келіп тұр. Қазақилық тәрбие, қазақилық дәстүр, ұстаным, қазақы сана сезім. Бұл енді қоғам болғандықтан жақсы жаман адамдар да кездеседі, соған байланысты жалпы менталитеттің де уақыт өте өзгеріп отыруда ол табиғи нәрсе. Енді қазақтың менталитетіне қысқаша тоқталып кетсек, осыдан тура 100 жыл бұрынғы қазақы қоғамдағы қазақтардың менталитеті мен қазір қазақтардың менталитеті жер мен көктей деп айтуға болады. Оған бірден бір әсер қазіргі уақытта әлеуметтік желілер. Енді менталитеттің өзгеруіне қандай факторлар әсер етеді? Соның бір үлкен фактор бұл идеология. Яғни әлеуметтік желі арқылы тәлім тәрбие дұрыс беріліп жатса, жалпы кез келген ұлттың менталитеті жақсы болып қалыптасады. А егер де күні-түні ақпарат көздерінен, әлеуметтік желілерден теріс, дұрыс емес, яғни біздің қазақилыққа жат тәлім тәрбие, музыка, әуен күйдің неше түрі кинолар көрсетіліп жатса, біздің қазақилығымыз да жойылады. Тамаша, енді Шарас мырза, осы ретте сөзіңіз аузыңызға, арнамызға оралсын, көрерменіміз бар екен, қабылдап алайық. Алло, қайырлы таң, біз сізді тыңдап тұрмыз. Қояр сауалыңыз болса, мархабат.
Айта беріңіз. Естіп отырмыз. Қайырлысаң. Қайырлысаң, мен мына аталарым, мына екі балама мен біреу тарих пәнін екен, біреу қазақ пәнін екен. Мен мына айтқым келіп отырған мына мынадай балдарға. Мына қазіргі мына біздің мына осы қазіргі мына қоғамдағы мына балдар өсіп келатқан мектеп оқушыларының неге біз айырылып қалдық тәрбиеден? Кім кінәлі? Мына бізде қазір ұлттық тәрбие жоқ. Кешегі біздің уақытымыздағыдай тәрбие қазір неге берілмейді? Кім кінәлі? Өздеріңмен салыстырыңдаршы. Неге қазір мектепте балдар күттей нәрсеге қазір мына 40 пышақ қолы бірін бірін төбелесіп атысып пышақтасып жатады. Неге? Осы жерінен осы балдар не етер екен? Рахмет аға, сауалыңызға рахмет. Бұл жерде ағамыздың айтқысы келгені, қазіргі таңда мектепте мына айтамыз ғой, жауыздық көбейіп кетіп жатыр. Балдар бір бірімен енді үлкен бір төбелеске тіпті өлімге дейін барып жатыр. Осы ретте өздеріңіз не айтасыздар? Ұлттық тәрбие, мектептегі тәрбие жоғалып кетті ме? Ағамыздың сауалыңыз. Енді бұл турасында көптеген нәрсе әсер етеді ғой. Мәселен, біз енді қазір менталитетіміз, бұрынғы менталитетіміздің тек бір сарқыты десек те болады. Өйткені біз маңдайымыздан талай майданды кешкен халықпыз. Өзі жалпы біздің қандай қиын қыстау кезеңдерде керемет тұлғалар өмірге келіп отырған ғой. Жалпы енді қоғамда қай нәрсе көбірек насихатталса, сол нәрсенің мерейі үстем болар еді. Жалпы бізде мектептер тек мемлекеттік білім беру стандартына ғана сүйенеді. Бізде ұлттық құндылықты ұлықтайтын жалпы пәндерде факультативті сабақтарда аз шындап келгенде. Әйтпесе бүйтіп алып қарайтын болсақ, біздің менталитет дегеніміз бұл психология ғылымын қажет етпейтін менталитет. Жетімдер үйін, қарттар үйін қажет етпейтін мектеп. Енді бұл менталитет деген ұғымымыздың өзімен әлемдік деңгейде ең алдыңғы орынға шығуымызға болады негізде. Бірақ енді қазіргі таңда меніңше бұл көп насихатталмай жүр меніңше. Негізінен айтады ғой, сөзімді бөлейін әріптес, ұлттың жетістігі бұл оның ұлттық менталитетінің көрінісінен ақ байқалады дейді. Дегенмен де осы бір әлеуметтік желілерді қарап отырып, оқырмандардың пікірін көрген болатынын көпшілігі айтады. Қазіргі уақытта осы бір біздің өзге елдерден, мысалы батыс елдерінен кейін дамып жатқанымыздың үлкен бірден бір себебі осы біздің менталитетіміздің тұрақсыздығы дейді. Әлі күнге дейін балалардың, әсіресе жастардың санасында осы бір менталитеттің дұрыс орнықпауының себебі дейді. Бұнымен қалай, қаншалықты келісесіздер? Мен бірінші жаңа ағамыздың мектеп тәрбиесіне қатысты ұлттық құндылықтарын жойылып баратқан содан бастайын. Мектепте жалпы Әл-Фараби ұстазымыз айтқандай, бірінші тәрбие беріледі. Содан кейін барып білім. Ал енді отбасы болғандықтан әр отбасында өзінің ата әжелерінің тәрбиелері болады. Ал енді уақытын көбін мектепте өткізіп бала, яғни жаңа қазіргідей келеңсіз жағдайлар тап болуы, келеңсіз істерді қазаққа тән емес нәрселерді істеуі, оның бірден бір себебі ол мына әлеуметтік желі ғаламтор деп айталатын. Яғни мектеп барынша барлық ұлттық тәрбие мен білімді беріп жатыр. Енді екінші жағынан отбасы жағынында қадағалау болса, яғни келеңсіз жағдайлар болмас еді. Ал енді мынада айтып жатырсыздар ғой, әлеуметтік желінің бір септігі деп кетіп жатыр. Мүмкін ол да бар шығар. Бірақ дегенмен де мәдениет деген уақытта сахна мәдениеті бар. Қазіргі таңда жас әншілер сахнаға шығып білгенін істеп жүр десек те болады. Себебі балағат сөздер айтылып жатыр сахнада. Бұл да бір менталитеттің бір бөлігі деп алсақ болады. Бұл жайында не айтасыздар сіздер? Ол бірінші кезекте мемлекеттік идеологияның жоқтығы деп айта аламын. Осы тәуелсіздігіміз 30 жылдан астам уақыт болса да, бізде қалыптасқан жүйелі түрде жұмыс жасап жатқан идеология жоқ. Мына менталитетті мәдениеттен қалыптасуында бірден бір рөл атқаратын ол мемлекеттік идеология. Бұрын тарихымызды алып қарайтын болса, дала билері болған, әр жүздің өз билері болған, әр рудың өз биі болған, солар қоғамдағы тәртіпті, мәдениетті сақтап келген. Ал қазіргі уақытта былай қалғанда мемлекет тарапынан басқару тек қана былайша айтқанда салық алып, әскер ұстап, және жеке басының мемлекеттік мүддесін емес, жеке басының мүддесін ойлап кеткендіктен бізде мына менталитет жаңа ақсақтап жатыр деп айта аламын. Қадірбек мырза, қазіргі таңда енді
Өзіңіз педагог ретінде көп байқайтын шығарсыз. Жастардың арасында өте бір көп кездесіп жататыны тез шешім қабылдау, ашушаңдық, төреклік деген дүниелерді көп байқап жатамыз. Дегенмен де осы бір қазіргі заманауи қоғамдағы жастардың мәдениетіне өзіңіз қаншалықты баға бересіз? Оң баға бересіз дейінші? Енді қазір бізде енді батыстың мәдениетіне еліктеушілік көп қой. Оған басты себеп ой еркіндігі. Қазір бәрі заң аясында пікір айтқысы келеді. Ой еркіндігі деп отқанымыз ол бұрынғыдай жаңа қазақтың үш ауыз сөзбен тәрбиелегені жолда қалды деген сөз. Обал болады, сауап болады, ұят болады деген сияқты үш ауыз сөзбен тәрбиелейтін біздің жаңағы көрген көз алдыңғы буын ағаларымыздың сиреп бара жатқандығы. Былай енді жалпы менталитет деген кезде сол шетелден бір қонақ келсін, немесе бір қазақ шетелге барсын, сол ұлттық болмысы соның бойынан иісі бұрқырап тұру керек қой жалпы. Енді жастардың қазіргі, жаңа сіз айтып атсыз ғой, біздің менталитетіміз кеш дамыды, жоқ, мен ол сөзбен келіспеймін. Орта Азиядан дамыды. Ең алғашқы біздің обсерваториямыз, ең алғашқы медицина саламыз. Барлығы біздің анау арғы ата-бабаларымыздың негізінде дамыған нәрселер. Бірақ кейіннен енді бізде оған біздің соғыс болғанына, біздің жаңағы әртүрлі бір қилы замандарды кешкенімізге біздің ата-бабамыз кінәлі емес. Сондықтан менталитет деген ұғымды өзіміз қазіргі таңда кейінге ысырып қоямыз. Сол себептен деп ойлаймын. Ал енді осы ретте уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге мың алғыс айтамыз. Дегенмен де қорытындылай өтейік. Жалпы көпшілікке топырақ шашпаймыз. Қазақ болып туғанымызға мақтанамыз. Себебі қазақ тәрбиесіне ештеңе жетпейді. Осы бір өмірге шыр айтып келгеннен кейін әке шешелеріміз осы адам бойымызға салт санамызды, дәстүрімізді, тәрбиемізді сіңдіре білді десек те болады. Ендеше көп көп рахмет, істеріңізге береке тілейміз. Мақтандар, шәкірттеріңіз көп болсын. Қымбат көрерменіміз, бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз.